Армысыз құрметті көрермен, эфирде IT әлемінің соңғы жаңалықтары, студияда мен Ернар Тайжан. Германияда Telegram мессенджерін бұғаттауы мүмкін. Елдің ішкі істер министрі Нэнси Фрейзердің айтуынша, егер мессенджер неміс заңнамасының талаптарын орындамаса, бұл шешімнің орындалу ықтималдығы жоғары. Павел Дуровтың қосымшасы мен неміс билігі арасындағы қиындықтар өткен жылдың соңынан басталды. Оның негізінде жергілікті билік мессенджерден заңсыз мазмұндағы контентті жоюды тапсырған. Telegram уақытында құлағы аспаған, салдарынан күні бүгінге дейін билік пен Telegram арасында кикілжіңдер жиілей түсті. Фрейзердің айтуынша, егер әлеуметтік желімен мемлекет саясатына сай диалог орнамаса, Telegram Германияда өз жұмысын тоқтатады. Айта кетейік, Павел Дуров мессенджері аудиториясы жағынан 2021 жылы ең көп жинаған желі саналды. Бұған App Annie компаниясының жүргізген статистикасы дәлел. Онымен бірге Telegram 2020 жылдан бастап қарқынды өсім бойынша да әлемдегі көшбасшы әлеуметтік желі. YouTube интернеттегі жалған ақпараттың негізгі көз деп аталды. Осындай мәлімдемемен ақпараттың дұрыстығын тексеру бойынша 80-нен астам ұйым өкілдері сөз сөйле және платформаны жалған жаңалықтармен күресу бойынша шаралар қабылдауға шақырды. YouTube-тың бас директоры Сьюзен Воджицкиге жіберген хатта ұйым мүшелері видео хостинг интернеттегі жалған ақпаратты таратудың негізгі көзі болып табылатындығын және оның таралуын болдырмау үшін ешқандай шара қолданбайтынын атап өтті. YouTube арқылы таратылатын жалған ақпараттың бір ретінде қатерлі ісікке қарсы жалған дәрі-дәрмектер туралы жарнама болды. Сондай-ақ платформа вакцинацияға байкот жариялауға шақыратын бейнелерді орналастыруға кедергі келтірмейтінін де аталды. АқШ, Еуропа, Африка және Азия ұйымдары қол қойған хатта YouTube басшысына тәуелсіз ұйымдардың көмегімен деректерді тексеру үшін жалған ақпаратпен күресудің тиімді шараларын әзірлеу туралы ой тасталды. Сонымен бірге авторлар жалған мазмұнды жоюды ғана емес, онымен қоса теріске шығаруды да ұсынып отыр. Алдағы бірнеше жылда әлемнің келесі аймағында электр көлігін өндірумен сатудың қарқынды өсімі күтілуде. Mordor Intelligence нарықтарын зерттеу жөніндегі мамандардың хабарлауынша, Үндістан қоршаған ортаның ластануымен белсенді күресуге және мұнайға тәуелділікті азайтуға ниетті. Алдағы жылдары оның электр көлік нарығы 3 еседен астам өседі. The Korea Times хабарлағандай, сарапшылардың болжамы бойынша елдегі электр көлік нарығы 2020 жылға 5 миллиард доллардан 2026 жылға қарай 17 миллиард долларға дейін өсті. Үндістан үкіметі 2030 жылға қарай жеке көліктің шамамен 30% электрлік болады деп үміттенеді. Ұзақ мерзімді перспективада үнді елі электромобильдер мен басқа да электр тартқыштарын өндірушілер үшін өте тартымды нарық болуға уәде берді. Мысалы, скутерлер. Hyundai Motor Үндістанның электромобильдер нарығында ойып тұрып орын алмақшы. Мәселен, өткен айда оңтүстік кореялық автомобиль өндірушісі 2028 жылға қарай жергілікті нарықта 6 жаңа электромоделін шығару ниетімен 500 миллион доллардан астам инвестиция салу жоспарларын жариялады. Демек, электрокөліктер саласын үлкен өзгерістер күтіп тұр деген сөз.